Это прямое представление бойцов. Синий угол октагона. Бойцу 22 года, рост 172 сантиметра. Вес 77,1 килограмма. Кандидат мастера спорта по боевому самбо. Чемпион Москвы по панкратиону. Призер Москвы по панкратиону. Профессиональный рекорд. 2 победы, 1 поражение. Представитель Таджикистана. Эрадж Мискиншоев. Обратим внимание в красный угол клетки. Бойцу 25 лет, рост 165 сантиметров, вес 77,1 килограмма. Мастер спорта по кикбоксингу. Чемпион Костаная по рукопашному бою. Призер Казахстана по ММА. Профессиональный рекорд 1-0. Представитель Казахстана Ярасыл Шеркенов. Рефери в октагоне Дауренбек Джакаев. Жангелдер, ережені білеміз, ұзбаймыз. Іскесі, ұстасамыз. Ирадж Мискиншоев, Ярасыл Шеркенов, жартлай, орта салмақ, алғашқы раунд. Қазір октагонда үш адам ғана қалу керек. Екі спортшымен қоса рефери Дәуренбек Жақаев бар. Я, барлығы жекпе-жекке дайын, біз реферинің рұқсатын күтеміз. Внимание, первый раунд. Алғашқы раунд. Ярасыл әрине аяқ тұтыр байқасатын болады, және дене бітімінен де байқауға болады. Қазір Ярасылдың басты мақсаты қарсыласына жақындау, арақашық түзу. Неге десеңіз, Ирадж Мискиншоев бойшаң спортшы екен. Аяқ қол дозын, сол себепті Ярасылға қарсыласына барынша жақын болу керек. Міне көріңіздер ме, лоу-кик, джеб арқылы қазір бірден Ирадж қарсыласын алысырақ ұстауға тырысатын болады. Ал жаңағы лоу-киктердің әсерін бірден байқауға болады. Оу, бірден хай-кикке аударып жіберді. Саусаққа тиді ме, не болды бұл жерде? Алғашқы сәттерден ақ октагондағы кеңістікті өз қолына алды. Оу, көзге ауыр көрінеді екен бұл соққылар. Хай-кик. Міне, амалсыздан күресе бастады қазір Ярасыл. Тәжік спортшысы барлығын дұрыс жасап отыр. Тағы да ішке дәл тиген соққы. Иә, Ярасыл білдіртпегенімен бұл соққының әсері бірден байқалып отыр. Қолдарын төмен ұстай бастады Ярасыл. Бұл соққының дәл тиген және ауыр болғанының белгісі. Тағы да бұл жерде тәжік спортшы дәлірек. Тейкдаун. Ыңғайлы позицияға ие болды қазір. Керемет. Креатив сондай бір свип әдісі, аудару әдісі, бірақ соңына дейін жеткізе алмады. Қазір арқада жатып қорғануға мәжбүр. Жабық гард позициясы, қарсыласының қолдарын байлап алған. Қазір греплингтегі өнерін тамашалайтын боламыз. Кикбоксингтен спорт шеберінің әзірше тәжік спортшысы дәл осы ұтымды позицияны барынша қолданып қалуға тырысуда. Барынша қарсыласының ішіне соққы жаудыру, шаршату. Иә, бұл ережеге сай, айтпақшы. Слэм қарсыласын көтеріп жерге соғуға болады. Арлас шекпе-жекте, кәсіпқой арлас шекпе-жекте бұл ережеге қарама қайшы емес. Я, керемет қарқынды греплинг біз көріп тұрған жоқпыз. Ирадж Мискиншоев асығар емес, бірақ барынша соққы жаудыруға ыңғайлы позиция іздестіруде қазір тәжік спортшысы. Міне, тіпті иықты да іске қосуға мәжбүр. 2 минуттай уақыт бар әлі алда. Ал Ярасыл Шеркеновке дәл осы позиция ыңғайсыз екенін байқауға болады. Қазір тағы да қорғануға мәжбүр.
соққы жаудыратын болады. Мискин Шоев қарсыласының аяқтарын еш қиындықсыз айналып өтті. Full mount позициясын алады ма қазір? Зенішке салып қарсыласының үстіне шығуы мүмкін жоқ. Шеркеновтың қателігі әрине қарсыласының арқасымен бұрылып отыр. Қазір тоқтатып тастауы да мүмкін Дәуренбек Жақаев. Бір жарым минуттай уақыт бар. Мискин Шоев соққын жаудыратын болады тоқтамастан. Иә, тағы да бірнеше соққы. Иә. Толықтай. Келсеміз әрине бұл жерде. Дәуренбек Жақаев пен Ирач Мискин Шоев техникалық нокаутпен жеңіске жетіп отыр. Рефери әрине өз